Микрофонды қосып жауап беретін, жауап бересіңдер. Жақсы, оқушылар қайырлы кеш. Ең бірінші бүгінгі мерекемен барлықтарыңды құттықтаймын. Бүгін дүниежүзілік халықаралық деңгейдегі халықаралық балаларды қорғау күні. Мереке құтты болсын. Енді көпшіліктерің 18 жасқа толмағасыңдар, сол себептен мерекемен құттықтаймын. Және бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы қаласында жалпы балалар жылына арнап кездесулер өткізді Алматы қаласына. Мүмкін араларында ол кездесуде болғандар да бар шығар. Сонымен қатар бүгін Ақорданың есігі 3 жылдан кейін қайтара ашылып, балалар 34 бүгін оқушы мектептің 10-14 жас аралығында Ақордаға еліміздің басты саяси ғимаратына не жасады? Экскурсия жасады Ақорданың ішіне, басты саяси ғимаратқа. Сол себептен бұл бүгін үлкен мереке ретінде тойланып жатыр. Жалпы осы жылда президент балалар жылы деп жарияланды. Барлықтарыңа осындай үлкен мерекемен құттықтаймын. Енді алға қойылып отқан міндеттер өте көп. Жастарға, балаларға, иә, алда жаңағыдай сапалы біліммен қамтамасыз ету деген сияқты. Сонымен қатар Қазақстанның болашағы барлығы әрине жастардың қолында ғой. Бізге беріліп отқан міндет, соны орындау керек. Алдымызда тұрған міндет көп. Енді гранттардың саны да артты, иә, 73 мыңға бакалавриатқа осыған байланысты. Колледжге түсетін гранттардың да саны жалпы арттырылды. Стипендиялардың саны осы сентябрьден бастап 37 мың теңгеге дейін өседі. Жыл сайын стипендия 20%-ке солайша өсіп отырады. Жақсы, мерекемен құттықтау тосты-тосымен аяқталды. Енді біз нұсқаларды талдауды бастасақ. Иә? Мен ары қарай разрешение бере алмаймын енді. Все, жақсы. Нұсқаны талдауды бастаймыз. Қазір мен нұсқаны мында шығарып отырамын. И сендер осылардың әрқайсысының жауаптарын айтып отырасыңдар. И осылардың әрқайсысын біз жеке-жеке талдайтын боламыз. Хорошо? Сосын оқушылар эфир міндетті түрде сақталады. Бәрін менің YouTube каналымнан ала аласыңдар. YouTube-қа бәрі салынады. Сол жерден қайтадан көріп шықсаңдар болады. Бірақ қазір де эфирден шығып кететін болсаңдар, онда қайтадан эфирге қайтадан кіре алмайсыңдар. Соны бірден ескертіп қояйын. Енді мен танымайтын оқушылар да бар шығар. Иә, тағы да мен өзімді таныстырып өтейін. Менің аты-жөнім Бекзат Қайратұлы. Нұрсұлтан қалалық жастар мәслихатының депутаты. Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің ректорының қоғамдық көмекшісімін. Осыдан дәл 3 жыл бұрын президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың Ақордада қабылдауында болып, Ақордаға экскурсия сол кезде маған жасалған еді. Және республикалық олимпиадалардың тарих пәнінен 2 мәрте жеңімпазымын. Таныстыру жалпы осымен аяқталды. Бұл таныстыру енді білмейтін, танымайтын оқушыларға арналатын шығар. Мына пустослов андай мұндай деп жатқандар бірден эфирден шығып кетсеңдер болады, хорошо? Мен сендерге нервтарымды құртпаймын. Так, кімге жазатсыңдар ондай сөздерді? Так, кеттік. Удалить етемін ондай оқушыларды. Мен нервімді шығарып отқан оқушыларды бар ғой. Нервімді шығармаңдар. Бүгін мен эфирді аяқ астынан өткізіп жатырмын. Шұғыл түрде деп. Бүгін түсте айтты өзі. Болады деп. Хорошо, жарай ма? Сосын артық нәрсе мұнда жазбаңдар. Артық нәрсені жазсаңдар, қазір сразу кетесіңдер басқа жаққа. Эфирге қайттан кіре алмайсыңдар. Дәл солар оқушыларды. Так, ендеше жақсы көңіл күймен бастайықшы. Бірден жаңағыдай лапша анау мынау деп негативтеріңді толтыра бермей. Хорошо? Все, бірінші сұрақтан бастайық. Ғұндардың билеушісі Аттиланың өмір сүрген жылдары. Я қазір тарих сабағы ғой, қазір қандай сабақ басқа? Аттиланың өмір сүрген жылдары қай сабаққа келіп отқандарын білмейсіңдер ма? Аттила біздің 400 бен 453 жылдардың аралығында өмір сүрді, иә, сонда ол 5-ші ғасыр болып есептеледі. Аттила ол ғұндардың билеушісі болып есептеледі екен. Бұл сұрақтың жауабы В нұсқасы болады, дұрыс. Екінші сұрақ қайсы болады? Мынау Шілікті патша қорғандары зерттеле бастаған мерзім. ОБТ-ның жаңа нұсқасын талдап жатырық бүгін оқушылар. ОБТ-ның жаңа нұсқасын талдаймыз бәріміз бірге, сондықтан түгел қатысыңдар. Шілікті патша қорғандары дұрыс. Бұл Қазақстанның шығысында орналасқан қорғандар, Сақ дәуіріндегі. Оларды зерттеу 1960 жылы басталды. Ал ең алғаш 1960 жылдары осы Сақ қорғандарын, шіліктіні зерттеуді бастаған кім десе, сендер Черников деп жауап береді екенсіңдер. Жауабы Черников. Келесі үшінші сұрақ. Ежелгі үйсін мемлекетінің билеушісінің лауазымы қалай аталады? Үйсін мемлекетінде қалай деп аталды? Үйсін мемлекетінде әрине Гуньмо деп аталды, иә? Осыны біле жүріңдер. Гуньмо. Келесі Шаньюй деп қай мемлекетте аталды? Шаньюй деп бізде
Гүн мемлекетинде аталды. Иә? Келесі қаған деп қай мемлекетте аталды? Қаған деп бізде Түрік қағанатында айтылды, Батыс Түрік қағанатында айтылды, Түргеш қағанатында, Қарлұқ қағанатында солай кете береді, иә? Ал хан деп Қарахан мемлекетінде, Қыпшақ хандығында және Қазақ хандығында айтылды. Ал патша деп кімдерде айтылды? Сақтар және сарматтарда айтылды көбінесе. Патша деп. Келесі, 4-ші сұрақ. 2-ші алтын. Келесі 4-ші сұрақ. 2-ші алтын адам табылған жер. 2-ші алтын адам табылған жер. Қайдан табылды 2-ші алтын адам? Қарандар, бірінші алтын адам 1969 жылы Қазақстанның оңтүстік шығысында жетісу жерінен Есік қорғанынан тапқан ол 1969 жылы Кемел Ақышев, иә? Екінші алтын адам Қазақстанның батысынан табылған екен. Қазіргі Атырау облысы Жылыой ауданының Аралтөбе деген ескерткішінен екінші алтын адам табылды. Ал үшінші алтын адам ол Шілікті қорғандарынан табылды, иә? Үшіншісі Қазақстанның шығысынан табылған болатын. Үшінші алтын адам ол шығыста, екінші алтын адам ол сарматтардікі батыста. Атырау облысы Жылыой ауданы. Бірінші алтын адам 1969 жылы жүздатада бар. Ол бізде жетісу жерінен Есік қорғанының маңынан табылған болатын. Келесі 5-ші сұрақ. Қаңлардың қауыншы жетасар мәдениетінің таралу аймағы. Қауыншы мәдениеті қайда орналасқан және жетасар мәдениеті қайда орналасқан? Осыны табайық, кеттік. Қауыншы жетасар мәдениетінің таралу аймақтары. А, В, С, Д, Е. Бизнес құралдарында. Қараңдар, қаңлы мемлекеті жалпы Қазақстанның оңтүстігінде Сырдария өзенінің бойында өмір сүрді. Ол жерде Ташкент төңірегіндегі мәдениетті қауыншы мәдениет деп атаймыз. Ал Қуаңдария мен Жаңадария дейтін Қызылорда облысында кеуіп бара жатқан өзендер бар. Ол жетасар мәдениеті. Ал Отырар Қаратау мәдениеті ол Сырдың ортасы және Қаратау аймағы. Сонда бұл жерде дұрыс жауабы Е нұсқасы болады. Ташкент төңірегі деген ол қауыншы, Қуаңдария мен Жаңадария деген ол жетасар мәдениет. Ал Тарбағатай Сауыр деген аумақта қаңлар өмір сүрмеген. Қазақстанның солтүстігінде қаңлар өмір сүрмеген. Каспийде қаңлар өмір сүрмеген. Шығыста қаңлар өмір сүрмеген. Қалай ол А, В, С, Д жауаптары дұрыс жауап болады? Дұрыс жауабы бұл жерде Е нұсқасы болады. Қажет болса оқушылар бірден суретке түсіріп отырайық. Келесі 6-шы сұрақ. Абыз әйелдер жерленген сармат қорымы қалай аталады? Абыз әйелдер жерленген сармат қорымы қалай аталады? Абыз әйелдер. Ал қараңдар, сарматтар Қазақстанның батысында өмір сүрді, иә? Оның ішінде бұл жерде Сынтас, Бәйтет, Бесоба, Аралтөбе бәрі сарматтардікі. Бірақ именно абыз әйел Бесобадан табылды. Ал Сынтастан не табылды? Сынтастан оқушылар қараңдар, ертең ұбытыда 6-шы және 11-ші кластың арасындағы кітаптардан болады сұрақтар. 5-ші сыныптың ежелгі Қазақстан тарихындағы сұрақтар келмейді. Бірақ та Сақ, Сармат, Қаңлы, Ғұн, Үйсін деген тақырыптар 10-ші сыныптың кітабында бар. 10-ші сыныпта Энеолиттен бастап қамтыған, яғни ол сұрақтар ұбытыда болады. Ал анау 5-ші кластың кітабында жазылған тас дәуірінен бастап жазылғандар олар келмейді ұбытыда. Хорошо, түсінікті ма? Барлықтарына. Сынтастан 3 сармат жауынгері табылған болатын. Осыны біле жүреміз. Ал Аралтөбе ол түсінікті, иә, не табылғаны. Бәйтерек мен Терең ол Маңғыстаудағы ескерткіштері. Келесі 7-ші сұрақ. Сақтардың Бәбіш Молда қаласы орналасқан өңір. Сақтардың Бәбіш Молда деген қаласы қай жерде орналасты? 7-ші сұрақтың жауабы, иә, Жаңадария бойында орналасты. Жаңадария бойында. Қуаңдария мен Жаңадария ол Қызылорда облысында кеуіп бара жатқан өзендердің бірі. Сақтардың Бәбіш Молда деген қаласы Жаңадария өзенінің бойында орналасты. Оқушылар 150 адам отыр, неужели бір адам осы сұрақтың жауабын дұрыс айта алмайды? Қалай ол ертең ұбытыны қалай тапсырасыңдар? Көпшілігің 11-ші класындар. Келесі 8-ші сұрақ. Ғұн мемлекетінде Шаньюйден кейінгі басты лауазым. Шаньюй деген кім? Ең бірінші сұрақ. Шаньюй деген кім ол? Жауабын оқушылар мына жерде чатқа жазып отырайық. Шаньюй ол Ғұн мемлекетінің басшысы. Ал Ғұн мемлекетінің басшысынан кейін екінші орында тұратын адамдарды түмен басы дейді екен. Қарындар оқушылар. Түмен басы ол 10 мың адамдық жауынгерді басқарады. 10 мың.
Ya. Мың басы, мың адам, жүз басы, жүз адам, он басы, он адамды басқарады. Так, келесі. Sultan ol Kazak хандығында Шыңғыс ханның ұрпақтары, ya, уәзір олар, кеңесшілер, сюбашы деген бұл оғыздарда әскери қызметті атқарған тұлғалар болып есептеледі екен. Келесі, 9-шы сұрақ. Қаңлы елін билеген билеушілердің лауазымы қалай аталады? Қаңлы елін билеген билеушілердің лауазымы әрине бізде хан деп аталады, ya, қаңлы елін. Гуньмо ол кімдікі? Гуньмо ол, жаңа айтып өттік, ол Үйсіндердікі. Күн би деген ол да Үйсіндердікі. Тәңірқұт деген ол ғұндардікі. ғұндарда Тәңірқұт немесе Шанюй деп атайды мемлекеттің басшысын. Осыны біліп жүріңдер. Келесі 10-шы сұрақ. Қидандардың 10-шы ғасырда батысқа қарай жылжыған бір бөлігінің атауы қалай аталады дейді. Қидандар 10-шы ғасырда батысқа қарай жылжыды, яғни шығыстан батысқа қарай олардың бір бөлігі қалай аталады? Дұрыс жауабы әрине қара қытайлар, ya. 900 1100 олар 25-ші жылдары 50 даши 40 мың адамды бастап қара қытайлар қазіргі Қазақстанның территориясына келген болатын. Осыны біле жүреміз. Так, келесі сұрақ. 11-ші сұрақ. Шу өзенінің бойында орналасқан Батыс Түрік қағанатының астанасы. 11. Анель, эфиріміз 1,5 сағаттай болады, примерно 1 сағат 20 минуттай. Шу өзенінің бойында орналасқан Батыс Түрік қағанатының астанасы ол Суяб қаласы деп аталады. Ya? Суяб қаласы ол тек қана Батыс Түріктің емес, Түрік қағанаты, Батыс Түрік, Түргеш, Қарлұқ қағанаттарының астанасы болды. 10-шы сұрақ мінекей. Қажет болса я скриншоттап отырыңдар. Мен бірақ бұны болғаннан кейін, біраздан кейін мен оны Telegram каналға және WhatsApp чаттарға таратам. Иә? Скриншоттап алыңдар, скриншоттасаңдар. Все, келесі. 11-ші сұрақта суяп ол түсінікті. 12-ші сұрақ. 15-ші ғасырдың екінші жартысында Қазақ хандығы өзінің негізгі күшін жұмсады. Жібереміз чаттарға, уайымдамаңдар. Бірақ біраздан кейін жібереміз оны. 15-ші ғасырдың екінші жартысы деген ол нақты қай жыл? 15-ші ғасырдың екінші жартысы деген ол 1450 мен 1499 жылдарының арасы. Енді Қазақ хандығы құрылғаннан кейін әрине дұрыс жауап бұл жерде В жауабы. Сыр өңіріндегі қалаларды басып алуға тырысты. Неге Сыр бойындағы? Я жауабымен жібереміз жаттауға. Сыр бойына жіберді. Өйткені Сыр бойында қалалар өте көп, мегаполистер. Қарапай мысал мынау ғой. 2022 жылғы осы жылда қаңтар оқиғаларында ең көп террористік оқиғалар, митингтер болған қай қала? Қай қала болды? Алматы қаласы болды әрине. Әрине қараңдаршы, сол террористер бар, анау Павлодар облысының Баянауыл ауданы деген бір адам тұрмайтын жерін ешкім жаулап алмайды ғой. Есі дұрыс адам барады да жаңағыдай үлкен қалаларды жаулайды. Ал ең үлкен қалалар бізде Сыр өзенінің бойында орналасты. Отырар, Санақ деген сияқты ары қарай кете береді екен. Так, келесі. Оқушылар Telegram чаттың ссылкасын осында жібере салыңдар. Алуа Бужанова жіберді. Барлығын сонда подписация етейік. Сол жерге мен салатын боламын. Егер кім WhatsApp чаттарда жоқ болатын болса тарихтағы. Келесі 13-ші сұрақ. Алуа, рахмет. 1235 жылы бүкіл моңғолдық құрылтайда қабылданған шешім қандай? Оқушылар, енді осыған назар аударайық. Бұл жүз датада жоқ. Бірақ 1236 1242 деген 7 жылдық жорық деген 100 датада бар, бірақ 1235 деген жоқ. Бірақ тест центр, тестілеу орталығы, ұлттық тестілеу орталығы осындай қылып сұрақты қояды. Қараңдар, олар басында жыл береді. Мына жылы не болды деп сұрақты тұрған жоқ бұлар. Қараңдар, жыл береді, плюс оқиға береді жанына. Сөйтіп қосымша оқиғаны сұрайды. Көрдіңдер ма? Қандай қулық дейміз ба, білмеймін. Тест центр егер сұрақты осылай берсе, онда сендер оны апелляцияға бере алмайсыңдар. Бұның үшін сендер жауаптарын білу керек. Өйткені олар 1235-те не болды деп сұрап тұрған жоқ, нақты сендерден қосымша оқиғаны жанына беріп тұр. Жауабы дұрыс, иә, батысқа жорық жасау болады. Саламыз, саламыз, уайымдама, жауабымен бірге саламыз. 14-ші сұрақ. Шыңғыс ханның Қазақстан мен Орта Азияға соғыс жариялап жорыққа шығуына сылтау болған оқиға қалай аталады дейді.
Шыңғыс ханның Қазақстан мен Орта Азияға соғыс жариялап, жорыққа шығуына сылтау болған оқиға. Дұрыс жауабы отырар опаты болады. Бұл қараңдар, отырар опаты деген оқиға 1218 жылы болған. Бірінші саудагерлерді осы бізге қазақ жеріне жіберді. Сөйтіп Қайырхан бар ғой, отырардың билеушісі, оған айтады: "Әй, бізге андай бір жансыздар келатыр екен ана керуеннің ішінде" дейді. Сөйтеді де Қайырхан оларға шабуылдайды барып керуенге. Бұл отырар опаты. Ал енді Шыңғысхан соғысқа сылтау таппай отыр, сол себептен 1219 жылы ол отырарға шабуылдайды. Ол оқиға отырар апаты деп аталады. Отырар опаты 1218, отырар апаты 1219. Түсіндік па екеуінің айырмашылығы? 13-те мінекей. 13 дегендер. 13-ті сұрағандар. Так, все, келесі 15-ші сұрақ. 1680 жылы Қазақ хандығының билігін қолына алған Жәңгір ханның ұлы 1680-де билікті қолына алған Жәңгір ханның ұлы кім? Жауабы я дұрыс, көпшілігің білесіңдер, Тәуке хан алды. Я Тәуке хан жалпы 1680 мен 1715 жылдар аралығында Қазақ хандығында билік құрған хан болып есептеледі екен. Келесі 16-ші сұрақ. 10-12 ғасырлардағы сарайлы, торайлы қалалары орналасты. Қайда орналасты? Сарайлы мен торайлы қалалары. Дұрыс жауабы? Елнұр Есенгелдиев. Есенгелдиев. ОБТ-да адамдардың аттары көп болмайтын ешкім. Барлығы 80 шақты сұрақ. Талдағыларың келмесе шығып кете берсеңдер болады қазір. Так, дұрыс жауап қайсысы болады? Бұл жерде е жауап болады. Сарайлы, торайлы деген қалалар қазіргі Қазақстанның орталығында орналасқан. Ол жерде Кеңгір деген өзен бар. Сол жерде сарайлы мен торайлы орналасқан. Иә? Ал Ұлытау жерінде орналасқан қалалар қандай десе, бас қамыр, аяқ қамыр дейсіңдер. Сарайлы, торайлы былайша айтқанда жаңалықтар сияқты, ол Кеңгір өзенінің бойында. Ал жаңағыдай бас қамыр мен аяқ қамыр Ұлытаудың төсінде орналасқан. Екеуі де орталық Қазақстанда қазіргі орналасқан территориясы. Келесі 17-ші сұрақ. 16-шы ғасырдың 50-ші жылдары Ресейге қосылған хандықтар қалай аталады? Дұрыс жауабы? Дұрыс жауап оқушылар Қазан және Астрахань болады. 1552 жылы Ресей империясы өзінің оңтүстігіндегі Қазан, ал 1556 жылы өзінің оңтүстігіндегі Астрахань империясын өзінің құрамына қосып алған болатын. Сөйтіп, олардың шекарасы Қазақ хандығына тиді уже былай. Шекарасы бұрын, біз олай үлкен территорияда шектеспейтін едік Ресеймен. Келесі 18-ші сұрақ. Әбілқайыр хандығының орталығы болған қала. Әбілқайыр хандығының орталығы, бұл жерде дұрыс жауабы болады, әрине, Санақ қаласы. Әбілқайыр хандығы 1428 бен 1468-де өмір сүрді. Оны бір ғана адам Әбілқайыр хан биледі, және оның астанасы Қазақстанның оңтүстігінде Сырдария бойының өзенінде орналасқан Санақ болды. Санақ тағы қандай мемлекеттің астанасы болды, оқушылар? Сұрақ. Санақ тағы қандай мемлекеттің орталығы болды? Ал жауап берейік, көрейік, білемекесіңдер. Алтын орданың астанасы болған жоқ, Ақ орданың астанасы болды, Қазақ хандығының астанасы болған жоқ, Қыпшақ дейді. Я, Қыпшақ хандығының именно шығыс бөлігі, яғни сол қанаттың астанасы болған. Осыны біле жүріңдер. Келесі 19-ші сұрақ. Отбасына шапағатын тигізеді деп түріктер табынған сенім қалай аталады дейді. 19. Отбасына шапағатын тигізеді деп түріктер табынған сенім қалай аталады? Дұрыс жауабы, отбасына шапағатын біз от тигізе ма не? Қалай ол от бізге отбасына шапағат тигізеді деп қарайды? Умай анаға ғой, Умай анаға қарады ол кезде отбасына шапағатын тигізеді деп. Я, осыны біле жүрек 19-ші сұрақтың жауабын. Келесі 20. Батыс түрік қағанатында сот істерін атқарушы лауазымдардың бірі қалай аталады?
20-сынчы сұрақтың жауабы сот істерін Қазақстанда мысалы судьялар атқарады, иә? Ал ол жақта батыс түрік қағанатында сот істерін атқарушы тұлғалар, мында көріп отырмын, тархандар болады. Тархандар сот істерін атқарушы тұлғалар болып есептелген екен. Мында мен сендерді чат встречиді ашып отырмын, өйткені сендерді көріп отыру үшін, иә? Сол себептен ашық тұрады ол. 21-ші сұрақ. Керей мен Жәнібек сұлтандарды ойраттардың шабуылына тойтарыс беруге пайдаланбақ болған Моғолстанның ханы қалай аталады? Қараңдар, бұл жерде дұрыс жауабы Есен Бұха болады. Моғолстанның ханы Есен Бұха Керей мен Жәнібек сұлтандардың ойраттарға тойтарыс беруін пайдаланбақ болды. Өйткені басында Керей мен Жәнібек сұлтан болып келген кезінде Жетісу жеріне, иә, Есен Бұха оларға тегіннен тегін жер берген жоқ. Арнайы келісім арқылы жер берілді. Сендер біздің жерімізді қорғайсыңдар, айналамыздағы жаулардан, ойраттардан қорғайсыңдар, еще плюс менің ағамнан да қорғайсыңдар, ал мен сендерге есесіне жер беремін деп айтты. Тегіннен тегін Қазақ хандығы ешкімнен жер алған жоқ. Осыны біле жүріңдер. Келесі 22-ші сұрақ. Жаңадан шаңырақ көтерген Қазақ хандығының өз алдына қойған тарихи міндеті қалай аталады? Жауабы? Әрине, бұл жерде дұрыс жауабы е нұсқасы болады. Қазақстан енді өзі Қазақ хандығы құрылғаннан кейін, кез келген мемлекет құрылғаннан кейін оның басты мақсаты оның территориясын кеңейту. Этникалық аумақ деген былайша айтқанда территория, біле жүріңдерші, этникалық аумақ деген өзінің халқының санын көбейту керек, өзінің территориясын көбейту керек, осыны біле жүріңдер. Келесі 23. Алаша хан кесенесі орналасқан өңір қалай аталады? Алаша ханның кесенесі орналасқан өңір. Дұрыс жауабы. Алаша хан кесенесі, оқушылар біле жүріңдер, Қазақстанның орталығында қазіргі Қарағанды облысының территориясында орналасқан Алаша ханның кесенесі. Жошы ханның кесенесі де осы орталықта. Және қалалар, жаңағы мен айтып өткен, төрт қала. Келесі 24-ші сұрақ. Қарахан мемлекетін құлатқан кімдер дейді? Қарахан мемлекетін құлатқан кімдер? Қарахан мемлекетін. Қарындар оқушылар, бұл жерде оғыздар қарахандармен бірдей уақытта өмір сүрмеді. Қарлықтар да одан бұрын өмір сүрді. Керейттер олар кейін өмір сүрді, және олар шығыста тұрды, Қазақстан, Моңғолияның жерінде. Қимақтар бұлармен әсер еткен жоқ. Бұл жерде дұрыс жауабы Хорезм және Найман мемлекеттер болады, иә? 1210 жылы Найман ханы күшілік, өзі Қарахан мемлекет екіге бөлінді ғой. Шығыс Қыпшақ хандығы және Батыс Қыпшақ хандығы деп. Ой, Шығыс Қарахан хандығы және Батыс Қарахан хандығы. Шығыс Қарахандығын 1210 жылы Найман ханы күшілік талқандады, ал Батыс Қарахандығын 1212 жылы Хорезм шахы талқандаған болатын. Осыны біле жүрінде, мемлекет екке өліп басқарылды. 28. 568 жылы сауда келісімін жасаған елдер. Осы жылы қай мемлекеттер өмір сүрді, соны табуымыз керек, сосын сауда жасасқанына қарай табуымызға болады. Әрине, бұл жерде дұрыс жауабы Византия мемлекетімен түрік қағанаты сауда келісімін жасаған болатын бір-бірімен. Келесі 26-шы сұрақ. Арыстанбаб кесенесі Арыстанбаб пен Қожа Ахмет Яссауи кесенесі қайда орналасқан? Батыс, шығыс, орталық, оңтүстік, солтүстік. Әрине, бұл жерде дұрыс жауабы Д нұсқасы болады, иә? Өйткені бұл кесенелердің барлығы қазіргі Түркістан облысында орналасқан. Келесі 27-ші сұрақ. 985 жылы бізде Киев князі Владимирмен одақтасып, соққы берген ел. Оғыз жабуы Киев князі Владимирмен одақтасып кімге шабуылдады? Әрине, бұл жерде 985 жылы Еділ бұлғарларына шабуылдады. 985 жылы. Ал 965 жылы Киев князі Святослав пен бірігіп,
Бізде олар кімге шабуылдады? Хазарларға шабуылдады. Хазарларға 965 жылы хазарларға шабуылдаған болады. Ол кезде де оғыздар мен Киев князі Святослав бірікті. 28-ші сұрақ. Әмір Темірдің бұйрығымен салынған сәулет өнерінің үлгісі қалай аталады дейді. 28. Бұны әрине білмейтін адам болып шығар, ол жерде тайқазан бар, тайқазанда көп деген жаңағыдай тамақтар пісірілді дейді, неше түрлі құпиялары бар дейді, өте үлкен Қазақстанда танымал сәулет өнерінің үлгісі ол Қожа Ахмет Яссауи кесенесі болып есептеледі екен. Келесі 29-ші сұрақ. 1141 жылы Қатуан даласында шайқасқа қатысқан кімдер? 29 жауабы. Осын оқушылар біре жүрек, 1141 жылы қарахандар мен салжұқтар бірігіп, Қарақытай мемлекетіне қарсы шықты. Олар разнара шығып тұрған жоқ, два на одном шығып тұр, екеуі біреуіне. Енді разнара шықпағаннан кейін, разнара шықса да шықпаса да, кім жеңіп тұр, екеге бір шықса да Қарақытай жеңіп тұр. По-любому Қарақытайға мына екеуі бірігіп кеп атса да, мына Қарақытай оларды не істеді, тас талқанын шығарып, жеңді оларды. Қарақытайлар жеңіске жетті осы шайқаста. Келесі 30-шы сұрақ. 7-ші ғасырдың екінші жартысында Батыс түрік қағанатын басып алған кім? Батыс түрік қағанатын кім басып алды? 7-ші ғасырдың екінші жартысы деген ол қай жылдар? 650 мен 699 жылдар, иә? Ол кезде Батыс түрік қағанатын Қытай мемлекеті қазіргі, оның ішінде сол кездегі әулет Таң империясы басталды. Қараңдар оқушылар, Таң империясы, Мин империясы, Цин империясы, олардың барлығы Қытайда өмір сүрген әулеттер, барлығы бір сол Қытай. Просто әр заманда әр түрлі әулет ол жерде билік құрып отырған болатын. Келесі 31-ші сұрақ. Моғолстан мемлекетінде 1348 жылы сайланған хан қалай аталады? 1348-де кім сайланды? Моғолстан мемлекеті жалпы ол 14-ші ғасырдың ортасында Шағатай ұлысы екіге ыдырап, оның шығысында Моғолстан, ал батысында Әмір Темір мемлекеті құрылған болатын. Шығыста бірақ ең алғашқы билеушісі бұлардың Әмір Полатшы, бірақ ол Әмір Полатшы Шыңғыс ханның ұрпағы болмағаннан кейін өзін хан деп айтуға қорқып, өзіне Әмір деген атты берді, лауазым берді, бірақ аты Полатшы. Енді ол өзінің орнына сол кезде Толық Темірді таққа отырғызды. 1348 жылы Моғолстанда сайланды. Келесі 32-ші сұрақ. 1338-1380 жылдары, қысқаша айтқанда 16-шы ғасырда Қазақ хандығында ең ұзақ билік құрған хан кім? Бұл 2018 жылдың әрине хит сұрағы болып есептеледі. Бәріміз білетіндей 42 жыл билік құрған Хақназар хан болады екен. Келесі 33-ші сұрақ. Сырдария бойындағы Күлтөбеде дүниеге келген далалық әдет құқығының көрсеткіші, ескерткіші дейді. Сырдария бойында Күлтөбеде дүниеге келген далалық әдет құқығының ескерткіші. Башқында қандай жарғы қабылданды? Күлтөбенің басында күндер жиын деген бар еді ғой, иә? Күлтөбенің басында Битөбе және Майтөбе деген үш жерде жалпы Тәуке хан кеңес өткізді. Ол қараңдар, Тәуке ханның жеті жарғысын жасауға қатысқан билердің саны қанша? Сұрақ сендерге оқушылар. Нормаль шығып тұрмын менің даусым, сұрақ. Тәуке ханның жеті жарғысын жасауға қатысқан билердің саны қаяқтың үш? Ертең осылай бәрің 15 балдың 3 балын жинайсыңдар. Конечно, білім оқымағаннан кейін 3 бал жинайсың тарихтан 15 балдың. Қандай 3 би? Қандай 3 би? Ертең сендер 3 деген тұрса, бәрің 3-ті билеп берейін деп тұрсыңдар ғой. 7 би қатысты. 7, 7 жарға атында айтып тұр ғой, 7 би қатысты. Просто олардың құрамында Қазбек, Төле, Айтеке деген 3 би болды. Олар 3-ші құрамында болғаннан кейін бәрің сендер 3-ші деп ойлайсыңдар. 7 би болды құрамында. Осыны біліп жүріңдер. Хорошо? Қаяқтан ашуланбайым, білмей отсаңдар, қарапайым сұрақты. Бәрі 3-3 деп жазып жатыр, бір 2-3 адам ғана 7 деп жазды. Қаз шар жерін сөйтіп отқан кездерінде, андай сөздер жазып жатқандар да. Настроение негізі нормально.
34. Оғыз қалалары орналасқан аймақ. Енді біліп жүресіңдер затты. Затты ұрысқаннан кейін естеріңде қалды. Бекзат ағай ұрысқан еді ғой, жет еді деп енді біліп жүресіңдер, иә? Келістік. Андай жаман қыл қабылдамаңдар мені олай. Хорошо? Оғыз қалалары орналасқан аймақ. Оғыздар олар Қазақстанның оңтүстігінде Сырдария мен жаңағыдай Арал теңізінің бойында тұрды, иә? Бұл жерде дұрыс жауабы Е нұсқасы болады. Сырдарияның орта және төменгі ағысында орналасқан. Осы эфирді мен бірінші рет кіріп отырған оқушылар қазір айтатын шығар, мә, мына ағай деген ұрысқақ бір сондай бір жек көрінішті адам екен, ойбай деп қашып кеткендер де бар шығар мына жерде. Енді менің именно менің групп менің оқытатын оқушылар именно даже мен кураторлық ететін группадағылар өте жақсы біледі менің қандай екенімді, ватсаптағы статусымды, жазып жатқан нәрселерімді, иә, тез ашуланып тез жиналып аламын мен, иә, сондай нәрсе. Енді бірінші рет кіріп отырсаңдар да енді үйренесіңдер, иә. Андай шошып кетпеңдер тағы да, мына Бекзат дейтін ағай ойбай қандай қандай адам, өзі сонша өзінше болып отыр деп, ондай емес. 35-ші сұрақ, кеттік. Жалайырлар туралы жазған ортағасырлық тарихшы. Иә, ұрысқан жақсы Балжан, негізі дұрыс айтасың, ұрысқан жақсы бір жағы. Жалайырлар туралы жазған кім? Осы сұрақтың жауабы оп оңай. Осы сұрақтың жауабы Қадырғали Жалайыри болады. Өзінің аты затын сай жаттап алыңдаршы. Жалайыр десе болды, бірден Қадырғали Жалайыриді баса бересіңдер ертең дұрыс жауабында. Жалайыр туралы Қадырғали Жалайыри жазды, өзінің атынан шыққан. Келесі 36. Худуд әл алам дерегі бойынша 25 қала мен қонысы бар ерте орта ғасырлардағы мемлекет қалай аталады? 25 қаласы бар қайсы бізде? Дұрыс жауабы жоқ, жоқ, қимақ емес. Оқушылар, қимақтарда да қала көп болды, бірақ худуд әл алам деректері бойынша қарлық қағанатында 25 қала мен қоныс болған екен. Статус салам, ол үшін сендердің номерлеріңді мен сақтауым керек, еще сендер менің номерімді сақтап, еще сендер өздерің мен жауап тастамаңдар, мен көрем көбісі маған конфиденциальный статус жасап көбісі мен жауап тастағансыңдар, потому что мен қанша 300-дей оқушының номерін сақтағам, бірақ каким-то образом мен бір 30 ба 40 ба адамның ғана статусын көрем. Сіздер өздерің жауап тастағансыңдар, неткен жестокий адамсыңдар, менен не жасырасыңдар? Жарайды, енді жеке өмірлерің шығар. Қараймын мен, неге қарамаймын? Қараймын, көпшілігін қарап шығамын мен сендердің статустарыңды, ерінбей. Альмар Вази, ол 12 деген ол оғыздардағы тайпалардың саны. Оны қазір атып тастаған. Келесі 37. 1905 жылы Успен кенішінде өткен саяси ереуілге басшылық жасаған ұйым. Қараймын, иә, міне Айткөл мына жақта айтып жатыр ғой. Қараймын деп отыр. Қарайды ағай деп жатыр. Аружан, сен маған онда жаз жеке. Сосын менің өнеріме. Успен кенішінде, мен сосын сақтап қоямын сендерді. Ереуілге қатысқан, ереуілге басшылық жасаған ұйым қандай? 1900 қараңдаршы, 1905. Бұл жерде 37-ші сұрақтың дұрыс жауабы капиталға қарсы орыс қырғыз одағы деген ұйым осы ереуілге басшылық еткен болатын. Енді назар аударыңдар оқушылар. 1905 жылы 1907 1905 1907 жылдың аралығында жалпы Ресейде бірінші орыс революциясы болды. Қаңтар оқиғалары болды ол кезде. Бізде қаңтар ол жақта да болды. Қанды жексенбі деген болды 1905 жылы, иә, бәрін білесіңдер, қанды жексенбі дейтін. Сол қанды жексенбі деген оқиғаға байланысты оқушылар білесіңдер, иә, осы оқиғаны түсіндіріп берейін. Халық әбден шаршады, монархиядан бәрі шаршады, өйткені ол жерде монархия ғой, бір патша билік құрып отырған. Одан шаршағаннан кейін халық жаңағы реформалардан шаршады, жаңағыдай чиновниктерден шаршады, сөйтіп ақырында олар патшаның сарайына митингке барды. Осы патша негізі бізді ойлап жақсы нәрселер айтады, бірақ оның қарамағындағылар бізге жаңағыдай жамандық көрсетіп жатқан шығар деді, тыңдамай жатқан шығар патшаны деді. Сөйтіп барды митингке, патша ақ патшаның сарайына барды, ең жоғарғы басшыға барса, оларды бүкіл халықты әскер патша сарайында
қарумен қарсы алды. Бәрін атып тастады. Патша сарайының алды қанға бөкті. Аппақ қар, қып-қызыл қанға айналып, ана жерде қанды жексенбі болды кәдімгідей. Сөйтсе, осы реформаның бәрін іске асырып жатқан, бұйрықты беріп жатқан патшаның өзі екен. Халықты қинап жатқан, халықты жамандап жатқан. Осыдан кейін бірінші орыс революциясы болды елде. Бүкіл Ресейдің территориясында митингтер басталды осыдан кейін. Осыдан кейін амал жоқ, патша екінші Николай заң шығарушы орган ретінде мемлекеттік дума құрылды. Осыны біле жүріңдер. Түсінікті ма? 1905-1907 жылдардағы орыс революциясы деген одақ, оқиға. Жас жұмысшылар, қара жұмысшылар одағы деген бар, жас жұмысшылар одағы деген жоқ. Мен номерімді мында қаз тағы да жазам. Оны не істейсіңдер бірақ? Жаздым ал номерімді. Көрсеңдер, көріңдер, өздерің білесіңдер. Так, 38-ші сұрақ. Кеттік. Уақыт жоқ. 18-ші ғасырдың соңында сәтсіздікке ұшыраған реформа қалай аталады? Сақтап қойсыңдар, сақтап қойыңдар. Сақтап қойыңдар, иә. Жауабы, дұрыс жауабы 38-де. Қарындар, 18-ші ғасырдың соңы деген 1700-дің соңғы жақтары, иә, 1780, 1790. Сол кезде 1786 жылы Нұралы хан Кіші жүзден қуылды, сөйтіп бізге енді Кіші жүзге ешқандай да хан керек емес деді. Сөйтіп Игельстром өзінше реформа жасаймын деді. Енді бұдан былай шекаралық комиссияға бағынады деді бүкіл Кіші жүз және расправаларға бөлеміз деді Кіші жүзді. Осыны біле жүрді. Бұл бірақ іске аспай қалды. Қайтадан ханды тағайындады. 39. Орыс әскерлерін басқарған 1864 жылы Түркістанды басып алған подполковник. Жоқ, ар жағында группаға олай қоса алмаймыз біз. Тек біздің сабақ онлайнда оқитын оқушыларға ғана қоса аламыз. 39-ның жауабы не болады? 39-ші сұрақтың дұрыс жауабы барлығы 80 сұрақ. 30 сұрақтың жауабы Черняев болады, иә? 1864 жылы Түркістанды басып алуға қатысқан Черняев. Бұл Черняев дейтін кісінің атында Шымкенттің атауын бұрын Черняев деді. Біре жүріңдер, Шымкенттің бұрынғы атауы Черняев болды. Черняевқа деген әлге дейін таможня бар даже. Өзбекстанға өтетін. Көрдіңдер ма, осыны біле жүріңдер. 40. 1847 жылы Кенесарының соңғы шайқасы өткен жер. Міне Черняевқа бар білетінді Жанель Бекетова айтып отыр. Дұрыс жауабы 1847 жылы Кенесары хан қырғыз жерінде қайтыс болды. Қырғыз манаптары оны сатып кетті. Сөйтіп сол жерде оны қырғыз манаптары оны өлтірді. Сөйтіп ол жерде қайтыс болды. Келесі сұрақ. Түрмеден қашқан және Кішкентай деген күйлердің авторы кім? Түрмеден қашқан және Кішкентай деген күйлердің авторы кім? Біле жүріңдер, түрмеден қашқан, кісен ашқан дейді, және Кішкентай деген күйлердің авторы дұрыс жауап болады. Құрманғазы Сағырбайұлы болады. Бұл жерде Құрманғазы Сағырбайұлы. Келесі 42-ші сұрақ. Кенесары Қасымұлы басқарған әскерде сатқындық жасағандарға берілетін ең қатал жаза қалай аталды? Бұл жерде оқушылар дұрыс жауабы өлім жазасы болады, иә? Сатқындық жасағандарға өлім жазасы берілген болады. Опасыздық жасағандарға өлім жазасын берді Кенесары Қасымұлы. Кенесары 300-дің соңғы ханы, осыны біле жүріңдер. 43-ші сұрақ. Қазақстан туралы еңбегі үшін Ресей ғылым академиясының корреспондент мүшесі болған орыс ғалымы қалай аталады? Дұрыс жауабы 43-ші сұрақтың Рычков. Осыны біле жүріңдер. Рычков ол Ресей ғылым академиясының корреспондент мүшесі болып тағайындалған екен. Біз туралы еңбек жазғаннан кейін. 44. 1853 жылы кадет корпусын бітірген кезде Шоқан Уәлихановтың жас мөлшері қаншада болды? Шоқан Уәлиханов өз қай жылдар өмір сүрді оқушылар? Шоқан Уәлиханов қай жылдары өмір сүрді білеміз ба? 1800 датада бар, иә, 1835-1865 өмір сүрді. Сонда 1853-1835 тапсырсаң 18-де болады. 18-де ол кадет корпусын бітіріп, корнет деген әскери атақты алды Шоқан Уәлиханов.
30 жасында қайтыс болды, я? Бірақ қандай есте қалды қазақтың тарихында? 30 жасын 30 жасқа жетпей тұрып, осындай тарихта үлкен тұлға ретінде есте қалды. 1783 пен 1797 жылдардағы көтеріліс болған аймақ. 1783 пен 1797 көтеріліс болған аймақ қалай аталды? Дұрыс жауап оқушылар, біле жүріңдер, кіші жүзде болды. 1783-1797 жылы Сырым Датұлы бастаған көтеріліс қазіргі Қазақстан батысында кіші жүзде болған екен. Сұрақтарыңа сосын жауап беремін, тағы да басқа сұрақтарға қазір күте тұрыңдар. Сұрақтарға мен білесіңдер, сұрақтардың бәріне эфирдің соңында жауап беремін. Иә, оны уайымдамаңдар. Қандай сұрақтарың болса да сол кезде жауап беремін. 1867-1868 жылдарда құрылған генерал губернаторлықтарды атаңыз. Дұрыс жауабы? Оқушылар, біле жүріңдер, бұл сұрақтың дұрыс жауабы Орынбор, Батыс Сібір және Түркістан генерал губернаторлықтары құрылып, жалпы қазақ жері 6 облысқа бөлінген болатын. Келесі 47-ші сұрақ. 1710 жылы қазақ жүздерінің белгілі өкілдері жоңғарларға соққы берудің мүмкіндіктері талқыланған жер қалай аталады? Жоңғарларға қарсы соққы берудің. 1710 жылы біз аралдың әсіресе батыс аймақтарында болып керек, сол жерде Қарақұм деген жерде біз Тәуке хан бастаған құрылтай өткізді. Өйткені бұл кезде Жоңғар хандығы қазақ жерінің көп бөлігіне шабуыл жасап жатқан еді. Оны тоқтатуымыз керек деп айтқан болатын. 46 міне. Келесі 48. 1867-1868 жылғы реформа негізінде облыстарды кімдер басқарды? Ол Арал маңында Қарақұм. Оны біле жүріңдер, 1710-да. Ол ауыл ма, нақты білмедім, сол ауыл шығар мүмкін. Ол тарихта аталмай екен, мына ауыл деп қазіргі. 48-ші сұрақтың дұрыс жауабы әскери губернатор болады, я? Жалпы қазақ жері 1867-1868 жылдардағы реформаға байланысты 5 сатылы басқару жүйесіне бөлінді. Ауыл старшыны ең төменде тұрады, ауылды басқарады. Одан кейін өз болыстарды болыс басқарды, өздерді өз бастықтар басқарды. Облыстарды әскери губернатор басқарды, генерал губернаторлықты басқарды. Бұл сабаққа байланысты мен тікелей эфир өтіп, оған байланысты кесте жасап, генерал губернатор мынандай, оған мынандай тағайындалады деп мен кесте жасап, бәрін Telegram чатқа салып, YouTube-та сабақ өткен болған байланысты. Жаттап алуларың керек бұны. 49. 1865 жылы 5 маусымда 2-ші Александрдың әмірі бойынша дайындалды. 49. Жауабы? Қазір біз 50-ші сұрақтан қазір тоқтап, келесі бөлімге көшуіміз керек оқушылар. Тест талдау тоқтатып, 50 сұрақты талдаған боламыз сонда. Сөйтеміз бе, әлде қалай істейміз? Өйткені менде 2-ші бөлім бар, ОБТ нәтижесін арттыру деген. Оны аяқтасақ қана мына тестке оралайық. Мүмкін бүгінгі эфир 1,5 сағат қылармыз. 1 сағат 30 минутқа созатын. Дұрыс жауабы, біле жүріңдер, өлкені зерттеп білу мәселелері болады. Бүгінгі эфирді біз 1 сағаттан көбірек қылып өткіземіз. Шұғыл эфир болды бүгін. Қазір шықпай 100 адам до конца отыратын болыңдар. Қазір маған бір 50-60 адам қалатын болса, мен эфирден өзім шығып кетемін, өшіріп, маған ренжімеңдер. 60 адам, 60-тан 70-тен төмендесе, шекті қоямын 70 дегеннен. Онда мен эфирді ары қарай жалғастырмай шығып кетемін, ренжімеңдер. Өйткені всегда солай жасайды, көбісі шығып кетеді жартысы. 2-ші Александр 1822-1824 жылдарда реформаларды жаңғырту үшін, енді біз территорияны жаулап алдық 1860 жылдары. Қараңдаршы, неге реформа жасай береді? Өзі 1822-1824-те реформа жасалды кіші жүзбен орта жүзде. 1-ші Александр жасады. Өз реформаларының бәрін Құдай бере саған Александрларымыз, былайша айтқанда Сашаларымыз жасады ғой.
Сол бірінші Александрдың жасаған реформасын екінші Александр неге өзгертті? Өйткені ұлы жүздің жерін жаулап алдық. Біз енді жаңа жерді жаулап алған соң жаңадан реформа жасау керек болды. Сол себептен екінші Александр қайтадан өлкені зерттеп 1867-68 жылдардағы реформаларды бекітті. Осыны біліп жүріңдер. Келесі 50-ші сұрақ. 1761 жылы Жоңғар хандығының орнына құрылған аймақ қалай аталады? 50. Жоңғар хандығының орнына құрылған аймақ, білесіңдер, 1758 жылы Қытай империясы сол кездегі Жоңғар хандығына шабуыл жасап, олардың тас-талқанын шығарды. Сөйтіп, дәл сол жердегі территорияның орнына Шыңжаң деген аймақ құрылды. 1761 жылы Шыңжаң аймағы құрылған болатын. Енді сабағымыздың біз екінші бөліміне көшейік. Жалпы 88 сұрақ бар тестте. Мен оларға оралатын шығармын, егер үлгеретін болса. Мен бірінші мұнда презентацияға көшейін. Иә, дайындалған презентация бойынша. Қазір мен сендердің реакцияларыңды мен көргім келеді, сендердің не ойлайтындарыңды. Осыған байланысты менде бірнеше сұрақ бар сендерге. Так, оқушылар ұбыты нәтижесін арттыру дейді. Мен сендердің жалпы нәтижелеріңді көріп жатырмын. Ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырған позор ғой көпсінде. Ұят ана нәтижені көру деген оқушылар. Неге сендердің көпшіліктерінде әлі күнге дейін төмен екендігімен түсіне алмадым? Позор екендігім. Все. Жақсы. Енді мен қазір бірінші мынау ОБТ нәтижесін арттыру дегенге мен тоқталып өтейін. Хорошо? Так, оқушылар, қалай жасаймыз? Мына жерде ОБТ нәтижесін арттыру бойынша менде презентация жасалған. Или нұсқалар талдап бітеміз ба? Одан кейін өтеміз ба бұған? ОБТ нәтижесін арттыру дегенге бірнеше тәсілдері бар, нақты жазылған. Или бірінші осыны жасап, сосын өтеміз ба? Не істейміз? Так, мен нұсқа талдауға өте салайыншы, онда жарай ма? Көпсі нұсқа талдау деп атқан екен, иә? Бір затты бітірейік дейді. Жарайды. Нұсқа талдауға көшейік онда. Бір затты бітірейік деп атса. Все. Кеттік. Нұсқа талдауда, бірақ мен айтайын, 22-30-ға дейін талдаймыз нұсқаны. Өйткені мен үлгермей қалам аналарды айтып. Уақыт көп кетіп қалады. Нұсқа талдау 10 минут талдаймыз қазір нұсқаны. 10 минуттың ішінде қаншасы болады екенбіз. 51. 1845 жылғы қазақ жеріндегі басқару жүйесіндегі өзгеріс қалай аталды? Қалай аталды? 51. Қараңдар, 1845 жылы ішкі ордада оқушылар неге басқа нәрсені айтасыңдар? Бөкей ордасында хандық билік жойылды ғой. Жәңгір хан қайтыс болғаннан кейін енді Бөкей хандығына ешқандай хан керек емес деген шешім шығарылды. Осыны біле жүріңдер. 52-ші сұрақ. 1893-1895 жылдары салынған Қазақстан шекарасының 178 шақырым жерін басып өткен теміржол қалай аталады? Түркістан Сібір емес. Ол 1931-де салынды ғой, ол Түркістан Сібір дейтін теміржол. Бұл жерде оқушылар біліп жүріңдер. Орынбор Ташкент болады. Қазақстан жеріндегі ежелгі теміржолдардың бірі Орынбор Ташкент теміржолы болып есептеледі. Келесі 53-ші сұрақ. 1868 жылдың желтоқсанынан 1860 жылдың қазан айына дейін көтеріліс өткен жер қалай аталады? Так, табайық 53-ші сұрақтың жауабын. 53-ші сұрақтың жауабы оқушылар Орал және Торғай болады. Орал және Торғай. Бұл көтерілістер жалпы Қазақстанның батысында болып жатыр. Орынбор генерал-губернаторлығында. Олар 1867-1868 жылдарда қабылданған ережеге қарсы шықты. Өйткені 1867-1868 жылдардағы реформа бойынша бүкіл қазақ жері Ресейдің меншігі деп жарияланды. Қалай ол өзіміздің жеріміз меншігі болып кетеді деп қарсы шықты оған қарсы. Келесі 54-ші сұрақ. Кенесары Қасымұлы бастаған көтеріліс созылған мерзім. Кенесары Қасымұлы бастаған көтеріліс қай жылдар болды жалпы? Иә, оқушылар көпшілігің дұрыс жауап беріп жатсыңдар. Кенесары Қасымұлы бастаған көтеріліс 10 жылға созылды. Кенесары Қасымұлы бастаған көтеріліс 1837 және 1847 жылдардың аралығында болған болатын.
Келесі 55-ші сұрақ. 1773 пен 1775 жылдары Емелян Пугачев соғыс кезінде Кіші жүз ханы Нұралының ұстанған бағыты қалай аталады? Нұралы хан Кіші жүздің ханы қандай саясат ұстанды, ол не істеді, қолдады ма? Бұл Нұралы хан, так, көрейік. Так, бұл сұрақтың дұрыс жауабы, оқушылар қараңдар. Жауабы бейтарап саясат ұстанып екі жаққа бағытты болды. Былайша айтқанда бұл Нұралы хан Кіші жүздің ханы қай жақ жеңеді, сол жақтың жақтасы болды ғой. Қай жақ жеңіп бара жатыр, соған жақтасып кете береді. Өйткені ол патша үкіметіне қарсы шыға алмайды. Неге? Өйткені Нұралы хан қазақ хандарының ішінде ең алғаш патша үкіметі ресми түрде бекіткен хан. Сен хансың деп бекітілген хан ол. Ал қазақтың хандарын патша үкіметі бекітті ма? Жоқ, бекіткен жоқ. Нұралы ханнан басталды бәрі негізі. Бәрінің көп басталып кетті сол кезде. Нұралы хан бекітті. Енді ол қарындаш өзінің тағайындаған бастығына ол не деп қарсы шығады? Былайша айтқанда облыстың әкімі президентке қалай қарсы шығады? Мысалы Нұр Сұлтан қаласының әкімі ол президентке қалай қарсы шығады? Өз тағайындаған тұлғаға. Міне сол секілді. Келесі 56 1781 жылы Абылай хан қайтыс болған соң хан тағына отырған мирасқоры қалай аталады? 1771-1781-де Абылай хан билік құрды. Жалпы Абылайдан кейін билікке келген хан оның үлкен ұлы Уәли. Осыны біле жүріңдер. Қараңдар, Абылай ханның әкесінің аты Көркем Уәли. Ал атасының аты Қанішер Абылай. Ал Абылайдың баласының аты Уәли. Қараңдар, Абылай Көркем Уәли, Абылай Уәли. Түсіндіңдер ма? Қанішер Абылай атасы Көркем Уәли, әкесі өзі Абылай, ал баласы Уәли. Түсіндік па төртеуін? Ертең осы сұрақ тестте келеді. Түсінікті болды ма? Или жоқ, иә деп нақты жазыңдар. Түсінікті, иә? Қанішер Абылай дейді. Қанішер Абылай деп атаған атасының атын. Әкесі Көркем Уәли. Ал уже мына екеуінің жанында қосымша атаулар жоқ. Просто Абылай, просто Уәли бұлар. Сосын қараңдар, Абылай ханның 12, иә, жаңылтпар сияқты, иә, 12 әйелі, 30 ұлы, 40 қызы болған. 12 әйелі, 30 ұлы, 40 қызы болған Абылай ханның. 70 баласы болған общий. Соның ішіндегі ең үлкені болып таққа отырған және кемеңгері ол Уәли хан болып есептеледі екен. Мінекей міне жазып шықты. Қанішер Көркем Уәли, Абылай Уәли. Осыны біле жүріңдер. 12 әйелі болған, 30 ұлы, 40 қызы. Тірі кезінде ол 30 ұлына территорияларды бөліп беріп басқартқан болады. Келесі 57-ші сұрақ. Аңырақай шайқасы өткен жер. Таңғалатын нәрсе, бірақ та бір жағынан. Аңырақай шайқасы өткен жер. Так, Аңырақай шайқасы қашан болды? 1729-1730 жылдар болған шайқас бұл, иә. Жоңғарларға қарсы қазақтардың шайқасы Балқаш көлігінің оңтүстігінде Итішпес Алакөл дейтін жерде Аңырақай шайқасы деген болады екен. Келесі 58-ші сұрақ. Сырымбет, Алтыбасар, Балқадиша әндерінің авторы қалай аталады? Сырымбет, Алтыбасар, Балқадиша деген әндердің авторы. 58. Дұрыс жауабы? Мен көп балауым. Балжан қатырасын. Так, қараңдар, бұл жерде 58-ші сұрақтың дұрыс жауабы Ақан сері болады. Ақан сері қорамсаланау қызедің Ыбырайдың Балқадиша деген Балқадишаға ғашық болады ғой барғаннан кейін, бірақ оны 80 жастағы бір шалға күйеуге бермекші болады. Сол кезде соған барған, сол Қадишаға байланысты ән шығарған осы Ақан сері қорамса ұлы болып есептеледі. Келесі 59. Қазақ газетінің бас редакторы болып қызмет атқарған алаш зиялысы қалай аталады? Қазақ газетінің бас редакторы болып қызмет атқарған. Қазақ газеті жалпы ол 1913 пен 1918 жылдары басылды, иә, ол газет. Жалпы алаш сол кездегі қоғамының, одан кейінгі алаш партиясының негізгі ақпараттық газеті болды. Оның басты редакторы болған Ахмет Байтұрсынов болып есептеледі екен. Келесі 60-ші сұрақ. Индустрияландыру кезінде болған оқиға. Индустрияландыру кезінде. Индустрияландыру туралы өзі қай жылы қабылданды шешім? Индустрияландыру туралы.
Индустрияландыруу тууралуу чечим жалпы Я. 1925-те кабылданган. 27-ci жылы ол ұжымдастыру. 25-те индустрияландыруу, 25-те ұжымдастыру. Индустрияландыруу ол яғни жаңа бағытқа көшіру, өзгерту, я? 50-60-ci сұрақтың дұрыс жауабы 1-ші 5 жылдық болады. 1-ші 5 жылдық жоспар қабылданды. 1900 ол 1-ші қараңдар. Кеңес үкіметі құрылғаннан кейін олар 5 жылдықпен дамыды. 5 жылдықпен. Yani 1928-1932 ol 1-ci 5 yıllık buldu. Jospar koyak, çötkı yasını son bərin orında olan gerek. Jene Türk-Sip temir yolu salıngan bolatın. Oquşlar, biz 55 minut boyu 60 sıraqtı taldadık. 55 minut boyu jalpı qazır bizde 60 sıraq taldandı. Endi biz nusqa taldaudı ayaqtadık. Endi OBT-dağı nätijeni arttırı jolları degenge köşeyik. Endi 28 sıraq qaldı ol. Kelesi sabaqta taldaytın şarımız onu. Endişe Sizlerin ruhsatlarınız ben, sizlerin ruhsatlarımın okuşlar, biz OBT neticesini arttırıqa köşeyik. Okuşlar, men bugün sizlerin köpşiliklerinin neticelerini aldım, başka kuratorlardan da körüp jatır. Ya. Endi biz osan baylanıstı, okuşlar, ya, erten sizlerde Kazakstan tarihinden emtihan var ya. Qazır emtihan da aytpayıp turayık, şu ötünüş. Ütkeni, emtihan emes bizge qazır ulttık birinde testlew tur odan joğarı turgan ya onu sosun talqılayık. Tak biz qazırgı tañda özimizdin nätijemizdi küşeytu maqsatında qanday şeşimder qabıldawımız qajet jalpı. Qanday şeşimderdi biz jüzege asıruımız kerek, qanday şeşimderdi qabıldawımız kerek. Osan toqtalay. Eñ birinşi esep alu. Oy bu bir gana slide ol qaytalangan. Arujan maksat kız jaraysın aytır. Bir adam bolsın tanıp otur mına slide'ın bir jeri bar eken goy burun ötülgende. Bir gana slide burunqı sanalında kalgandar jaña novi svejiy. Karandar. Qazır sendердин köpşülüklerin kip endi bir 30% 40%'lerin birinci mümkündüklerin de uje tapsırıp tastadıñdar. Endi ikinci mümkündüklerin bar köpşülügi mausumnıñ ortasından soñına qaray tapsırasıñdar ya. Alda birinci mümkündükti darje ar günü tapsıratındar da barışar. Erten emes, uşu ar günü 3-ci mausum günü daşı tapsıratındar. Bilmeyim, ar kaysında ar türlü. Bırak da senderdi baykağanın, özlerinden köpşiliklerin esep almaysındar. Mendem salı tıratın, esep alu. Ar günü men ne istedim? Jospar, mineki, men senin aldarına şarıp koyayın. Ülken kılıp körsetip. Mineki, mende bär jazılıp tıratın. Мен кезінде 2020-шы жылы ОБТ тапсырдым, осыдан 2 жыл бұрын. Қазір 2-ші курсты аяқтадым, 3-ші курсқа өттім. Мысалы, қарында географиядан не істеу керек, бәрі жазылып тұр. Математикадан не істеу керек? Бұл бір апталық қана жоспарым менің. Негізі көп жоспарлар менде блокнотта жазылатын. Мына блокноттардың ішінде жазылды. Көп жоспар менде блокноттың ішінде жазылды. Және әр қайсысына мен есеп беріп отырам, не істегенімді. Сен өзіңнен есеп алмайынша ешқашан жаңағыдай өзіңе қанағаттанбайсың. Қорқыныш үлкейе береді. Бітті уже уақыт келді. 4-ші шілде күні бітеді. Бітті уже сендер мүмкіндіктерің жоқ басқа. Ертең мүмкіндік жоқ дегенде мындай да грантқа түсетін басқа шанстарың уже аз. Уақыт келді уже. Уақыт келгеннен кейін сендер қазір дайындықты максимально күшейтулерің керек. Сосын қараңдар ОБТ-дан 110 балл алдың жалпы көлемі. Және мемлекеттік грантқа өзім мамандығыма түстім, қалаған мамандыққа. Келесі қараңдар. Менің көпшілігінен байқағаным сендердің. Сендер өзгелерді көпшіліктерін кінәлағанды жақсы көресіңдер. Мен қарадым, бүгін және одан да басқа уақыттарда көп деген оқушылар не істеді? Шағымданды. Кейбір оқушылар шағымданды. Ағай, мен төмен балл алып жатырмын. Мен 50 балл алып жатырмын, 60 балл алып жатырмын деп жылап, одан мен ата-анама қалай айтамын? Даже біреулер шықты сабақ онлайнда оқушылар. Мен жаңағыдай грантқа түсе алмай қалсам, сіздер кінәлісіздер, сіздер мен ақшамды қайтарып бересіздер деген сияқты. Қазір мен енді ешкімді кінәламаймын, просто есімдерін атамаймын ешкімнің. Бәрі конфиденциально жүреді. Оған құқығым жоқ мен. Көп ондай оқушылар, соларға айтарым, айналайындар, сендер бар ғой, қашан өзгелерді кінәлағанды тоқтатасыңдар, сол кезде жетістікке жетесіңдер. Қазір сендер куратор да
кынарайсыңдар, одан сен өзіңнің мұғаліміңді кынарайсың, мектептегі ол кынарай бергеннен қашан нәтиже шықты біреуді кынарағаннан? Ең бірінші әр адам қателіктерді өзінен іздеп содан сабақ алу керек қой. Сосын 10-шы класстардың құлақтарына алтын сырға, сендер 11-ші класстарды қазір көріп жатсыңдар, қалай тапсырып жатқандығын, ұбытыны қай жерде қателік жіберіп жатқандығын. Мен сендерді сондықтан қостырдым осы эфирге, қатыссын деп. Сол 10-шы кластардың, 11-ші кластардың қателіктерін көріп, сабақ алып, оны қайталамауға тырысу керек қой. А біздің қоғамда қандай? Біреудің қателігіне күреді, одан сабақ алмай, сол қателікті екі есе қылып қайталайды. Білесіңдер ма, Қазақстан тарихы не үшін керек қазір? Бүкіл әлемге, бүкіл Қазақстанға не үшін керек? Тарихтың басты міндеті ол тек қана патриотизм идеология емес, ол жіберілген қателіктерді қайталамау біреудің қателігін. Мысалы, митингтер КСРО-ның кезінде мысалы 400-ден астам митинг болды Қазақстанның жерінде, кемінде 400-ден астам митинг. Ал осы қаңтар айында болған митинг бар Қазақстанда. Сонда ол кездегі биліктің, сол кездегі 100 жыл бұрынғы биліктен қазіргі билік сонда сабақ алды ма, алмады ма деген сұрақ туындайды бұл жерде. Қазіргі үкімет сол бұрынғы үкіметтің жіберген қателігін қайталамау керек. Ол тарихта жазылып кетті, значит, ол адамдар тарихты дұрыс оқымаған, немесе тарихқа оларға түкіргені бар. Міне сондай ғой, сендердің көпшіліктеріңді байқағаным, әйтеуір бәрін кінәні іздей бересіңдер, бәрін. Ол шыға береді, мен ғана сүттен ақ, судан тазамын. Мен де 11 сыныпта сондай болған кезім болды. Сіздер кінәлісіздер деп айтқан менің мұғалім болды, бір мұғалімге мен солай айтқан, сосын мен одан сабақ алдым. Екінші рет мен сол нәрсеге өзімнің кінәлі екендігін түсініп, олай кінәламайтын болдым. Өйткені сен қазір қанша біреуді кінәласаң да уақыт өтпейді, түсінікті ма? Ешкімді кінәлаудың қажеті жоқ. Келесі, біз қазір оқушылар, қараңдар, сендерге нақты бір нәрсе айтайын. Сендер қазір менен сұрап жатсыңдар, иә, көпшіліктерің, сендерге нақты кеңес жазып алыңдаршы дәптерлеріңе. Сосын жаңа өзінен есеп алып, мен қазір түсіндіріп беремін, жаңа бір оқушы сұрады. Сендер қазір тест тапсырдыңдар біраздарын. И қай тақырыптардан қиналатындарыңды көрдіңдер. Одан бөлек сабақ онлайн платформасында тест тапсыратын бөлім бар, иә, пробный. Одан бөлек проб енді тест центр деген сайтты мен 1000 рет айттым уже. Ұлттық тестте орталығының тест тапсыратын сайты. Әй, мынадан тапсыр, тапсыр деп қақсадым уже. Қазір ой, ондай қандай сайт деп сұрап тұрады менің көбісі. Мен Telegram каналға, WhatsApp чаттарға 1000 рет таратып, мен соны тапсыр. Тапсырғаннан кейін бітсейші, Қазақстан тарихыма қай пәннен қай сұрақтан қате жібердің, сол сұрақты жазып, жанына жауабын жаз. Менде даже Қазақстан тарихынан менде дәптер болатын, әр пәнге бөлек дәптер арнайтын. Жаңағыдай дайындалатын дәптерімнен бөлек ОБТ-ға. Плюс қателіктер жіберген дәптер деген дәптерім болатын менің. Сол сұрақ екінші рет келсе, мен екінші рет ол сұрақты қателеспейтін де мен оны жаттап алатынмын. Менде бір Қазақстан тарихынан да 150 ма сұрақ шықты бір жылдың ішінде. Ойлаңдаршы, мен сонша олимпиадшықпын, сонша нұсқа талдадым, менде 150-ден астам сұрақ шықты қателескен. 100 ба 150 ма есімде жоқ, сол дәптерім әлі күнге дейін тұр інімнің қолында. Математикадан қай есеп тест тапсыр, қай тақырыптар түсінбейсің, тригонометрия ма? Болды, сен тригонометрия курсын таптады, сол тригонометрияға дайындал. Қазір саған уже біліп қойған затыңды қайта-қайта оқудың қажеті жоқ, қазір саған білмейтін затыңды қарау керек. Мысалы, мен қазір тестте тарихтың төрт кезеңінен де талқыланды мысалы. Бүкіл класстан сұрақтар шықты мысалы. Ежелгі, орта, жаңа, қазіргі. Сен қайсыдан әлсізсің, қайсыдан қателесіп жатсың қазір? Мен айтып жатқан кезімде, бұл дұрыс емес екен ғой, мен былай ойладым, ағай бүйтіп айтты ғой деп. Соған анализ жасасайшы, анализ жасап жазып ал. Қазір 90 оқушы қалды, оқушылар шығып кетсеңдер, бірақ ертең жаман болады. Сосын қараңдар, біз жұртты әйтеуір сынап өткізген уақытты жақсы көреміз. Біреуді мына жерде нақты көрсетіп тұр, мына статусты мен өзіме салғам Телеграмға да, WhatsApp-қа да, мен байқағаным көпшіліктерінен. Біз жұртты әйтеуір бір сынап өткіземіз, сол біреуді сынап жамандаудың орнына біз өзімізді жетілдіруге уақыт болар еді. Сосын мен байқаймын, адамдар ешқашан екі рет бір қателікті қайталай алмайды. Сен бір жасаған қателігіңді қазір сол тригонометрияны оқым қателесің сұрағынан, оған дайындалмай тағы да қателессең, бұл бұдан былай қателік емес, сенің таңдауың. Яғни сенің таңдауың, сен қателесуді таңдап тұрсың. Сен уже наурыз айы мен қаңтар айында ОБТ-ты тапсырдың. Осы жерде ата-аналар да мүмкін көріп отқан шығар. Мен ата-аналар, егер де тыңдап отқан оқушылар бар болса да, мен ата-аналарға да үндеу жолдағым келеді осы жерде.
Ата-аналар да бар шығар мүмкін мені тыңдап отырған, осыны көретін кейін. Құрметті ата-ана, сіз қазір балаңызға қарап, жаңағыдай ол баланың бір қателікті екінші рет жібермеуін қамтамасыз етуіңіз керек, көмектесуіңіз керек оған. Ол бала қаңтар мен наурызда неден қателік жіберді? Қаңтарда ОБТ-да, наурызда ОБТ-да. Маусымда да тура сол заттан қателік жіберіп тұрса, онда ол бала дайындалғысы келмейді ОБТ-ға. Ашық түрде айтайын. Ол оқығысы келмейді ол нәрсені. Ол өйткені оның выборы сол. Мен қателессем бола береді маған деген сияқты. Мінекей. Мысалы, қарапайым қыз бен жігіттің отношениясына да оған мысал келтірсе болады. Бір жіберген қателікті екінші рет жіберілсе, сол қызда сол жігітті кешіре ма? Сол сияқты. Көріп отқан оқушылар ата-аналар да бар шығар. Енді көреміз ғой. Келесі, анализді жасаңдар, өтініш. Анализді қазір жасаңдаршы, осы біткеннен кейін ұйықтап қалмай. Сосын қараңдаршы оқушылар, сендер маған ГОС экзаменге тапсырам дедіңдер, анау дедіңдер, мынау дедіңдер. ГОС экзаменнің бағасы аттестатқа қойылады, болды бітті ол. Көп мектепті мен байқаймын, бағаңды қойып бере салады ғой, қорқытып алып. Я дайындалу керек ГОС экзаменге. Қазір мектептер шықпасын, ойбай Бекзат ағай дейтін кісі сөйтіп айтыпты, бәрі дайындалмай қалды деп. Оқушылардың көбісі 25 май деп маған алдап келді. Сотау айтып, май айында полный. Одан кейін енді қазір 25 мамыр бітіп сабақ оқиыма десем сендерді, 10 маусымға дейін экзамен, сосын 15-16 маусым аттестат табыстау. Сонда сендер қай уақытта дайындалып үлгересіңдер? Жоқ, мен қазір экзаменнің сұрақтарын жаттауым керек еді деп бір оқушылар қатыспай отыр. Я қатыспай отыр ГОС экзаменінен деп. Қазақстан тарихында ГОС экзамен не ауызша форматта болады. Неге бір екі нәрсені қатар алып жүру қиын ба соншалықты? Соншалықты қандай қиындығы бар? Қазір барлықтарым финишқа келдіңдер. Финишқа келдіңдер, 10 рет айналым спортшы жүгіреді, мен бұл мысалды қайталаудан шаршамаймын. 10 рет айналып жүгіреді спортшы. И 9 айналымда ол жай жүгіреді де, 10 айналымда спортшы басады, ол бәрі давай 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 алға алға дейді. Ал сендерді қарасам, 9 айналымда біреулер қатты жүрді, 10 айналымда жай келеді. Мен наоборот 10 айналымда бастым. Мен басындағы 1-2 айналымдарда маған қиын болды. Былайша айтқанда сол спортшының өміріне салса. Сосын мен ортасында бастым, соңына қарай вообще бастым мен. Сөйтіп аналар менен көп алып жүргендер едім, осып кеттім алға қарай, 110 мен алып кеттім градты. Ал сендерді қарасам, көпшіліктерің даже басында да ортасында да басқан жоқсыңдар, сол тасбақа болып келеатыр ал көбісі. Көбісі тасбақа болып келеатқанын мен көріп отырмын. Басында да тасбақа болды, ортасында да тасбақа болды, соңында да тасбақа болып келе жатқан оқушылар көп. Тасбақа алыпты, ертең қараңдар нәтижесі шығады тамыздың 15-іне ұбытының. И сендер өздерің сол кезде жылайсыңдар, бақырасыңдар, біреуін өлем дейсіңдер, сол кезде соның бәріне кінәлі өзің боласыңдар. Тасбақа болып жүре беріңдер солай. Тасбақа, ертең сол тасбақа нәтижесін көресіңдер, тасбақаның қандай болатынын нәтижесі шыққан кезінде. Хорошо? Келесі. Келесі нәрсеге көшейік біз, болды. Келесі айтатын нәрсем, жаңағыдай осы жерде мен бұна нәрсені шығарып отырмын да, байқайтыным әйтеуір сендер әңгімелеріңде, жаңағыдай класстар, мен мүмкін достармен әңгімелесесіңдер, әңгіменің көп бөлігі тек қана біреуді жамандау мен өтет, біразда иә, жаңағыдай біреуді абсурдать ету, біреудің отношениясын абсурдать ету, үкіметті жамандау, ананы жамандау, мектептің бәрін отырып алып жамандау, мына мұғалімнен құтылдықты айту, 25 майдың өсегін талқылау, кім кіммен биледі, вальсе кім бүйтті, сосын жаңағы неге біз кортеж жалдауымыз керек, гелендваген жалдауымыз керек, сол нәрсе көпшілігінде талқыланып жатқан нәрсе. Не әңгіме ол өсек өтірік жаңағыдай? Біз қазақтың көпсәлі өсектен, төсектен әңгімесінен аса алмай отырық. Әйтеуір тек қана біреуді жамандаған жақсы көреміз. Мысалы, қарапай мысал, 1930 жылдардағы аштық пен қазақты қыру сталиндік жаңағыдай жазалау. Кеше мысалы, қуғын сүргін құрбандар еске алу күні болды, одан бөлек ашаршылық болды. Біз өзімізді өзіміз өлтірдік емес па? Барып бірімізді ұстап бердік қой. Анау кеңес үкіметі туралы бүйтіп айтты, мынау бүйтіп айтты деп, жақсы адамның бәрін біз көршіміздің бәрін жаман дедік. Тек біз ғана жақсымыз. Бәрі 2.1 миллион адам, 2 миллион адам өлді. Ал басқа ұлттар олай қырылған жоқ қой. Атылғандар мысалы совет үкіметінің кезінде қаншаның зиялы атылды, жүздеген мың. Ал
орыс, өзбектер, қырғыздар да аз ақ адам атылды. А бізде бір-бірін сатып бергенді жақсы көрді. Қазір айналамызда сондай адамдар өте көп. Бір-бірін сатып бергенді қарапай, мысалы, сен өзің досыңа бір әңгімен айтасың, өзің туралы бір құпияны, ол барады да бәрінің алдында а деп былай жайып бере салады. Тура сондай достар қаптап кеткен айналада. Сен туралы әңгімен бәрі айтып береді. Қарапай, мысалы. Мынау мындай екен, мына жері қисық екен, тісі ақсақ екен, тоқсақ екен деген сияқты. Ондай достардан сол кезде құтылу керек. Жақындамау керек мүлдем. Кету керек. Ол сен уәде беріп келсің, ой айтпаймын, етпеймін, бүйтпеймін, сенің құпияң бәрін ашып бітті, сені ең жаман қасиеттеріңді көрсетіп берді. Молодец деген сұрақ нені қоямыз. Сосын келесі айтылатын нәрсе, негізі ойлану өте қиын нәрсе. Сол себептен көпшілік айыптауға көшеді. Өзгелерді жамандап, басқаларды жамандайтын, айтайын ба? Ондай адамдар көбінесе ойлана алмайды, милары жетпейді. Басқаларды үнемі кінәлап, кінәні өзгеден іздейтін адамдар, мына кісінің айтқан сөзі жазылып тұр, Гасчунктың, иә. А олар ойлана алмайды, миы жетпейді ол нәрсеге. Сол себептен өзгелердің бәрін жамандайды. Ең бірінші жамандауды Тоқаевтан, Назарбаевтан бастаймыз. Алдын Назарбаев еді, қазір Тоқаевтан бастап отыр. Қазір сендердің әңгімелеріңді көрсең, еще мынандай ғой. Министрді жамандайсыңдар, сосын шығасыңдар, ұлттық тестілеу орталығы ойбай камера қойып несі бар, 2005-тер сонша қинап 2005-2004-терді ойбай сонша удалить кетесіңдер, сендер неге сонша қиын, шамаларың сонда бізге ғана жетті ма деп айтасыңдар. Не сөз ол? Соны айтып отырғаннан бір нәрсе өзгеріп кете ма? Барып министрге айтпайсыңдар ма, доқтарың жетсе сол нәрсені? Мен мысалы министрдің өзімен кездесіп мәселелерді ашық айтып сол нәрсені шешуге атсалуға тырыстым, ашық айттым. Ал сендерде солай айталатындарың бар ма, айтасыңдар ма? Сол нәрсені барып министрге айталасыңдар ма? Министр әкеп қойып қойса, ал айтыңдар десе. Мен көрдім солай герой болған адамдар, диван батыр болып үндері өшіп қалды ғой. Ана жерде не айтарын білмей, министрге ананың алдында не айтарын білмей. Сол нәрсені қараңдаршы, айыптаудан бөлек министрді ұлттық тестілеу орталығы, олар сендерді әділдікке жетектеп жатыр ғой, әділ болсын деп. Әйтпесе қазір бұрындары ОБТ 2019-ға дейін кімнің ақшасы көп, кімнің танысы көп, сол ОБТ-да алып кететін балды. И еще кім телефонмен жақсы қолданады. Оқитын білетін бала ол кезде крал бал жинай алу қиын еді ол кезде. Алып кетеді аналарында 135-140-ты. А сендерге сондай әділдік болатын мүмкіндік беріліп отыр. Маған да әділ болатын мүмкіндік беріліп, мен соның арқасында мен 2020-да мен грантты алып кеттім. Ал қарасаң, қазірде ондай емес бәрібір. Нұсыпжан Жанасыл, мен қазір мен сабақты екіге бөлдім. Мен басында айттым. ОБТ-да жоғары нәтижеге жетуге, ОБТ-да балды арттыруға кеңестер деген тақырыпты қойдым. Бірінші тақырып ретінде. Екінші тақырып мен Қазақстан тарихынан тест алды дедім. Егер ұнамаса шығып кетсең болады қазірақ. Давай. Келесі айтылатын нәрсе. Қазір көп деген байқайтын нәрсе. Қалай ұрыспайсың мынандай әңгімелерден кейін? Шығып кете бер. Давай. Кет бар. Нұсыпжан Жанасыл, иә, мен ондай нәрселерге кешіріңдер. Өйткені бүгін мен сендердің результаттарыңды көріп, кеше бүгін одан алдын ішім күйіп отыр анам көргеннен кейін. Не ол Пазурский 50 балл, 60 балл, 70 балл, 80 баллды ұялмай қалай аласыңдар көпшіліктерің? Сосын мен інім айтты, тест тапсырған қазір ол Шымкентте, мен Астанадамын. 94 балл алыпты, жылады ол, сосын ол айтады, аудиториядағы оқушылардың көбісі 50-70 алып жылап жатыр Бекзат аға деді. Не істеймін мен деп. Екіншіні айтты, 106 жинаған. Ол да көңілі толмай келді. А қалай ұялмай адамдар жаңағыдай сонша, жарайды, әрине егер де сен шетелге түсетін болсаң, нуға түсетін болсаң, атаның ақшасы болса, мен саған үндемеймін. Сен егер мүмкін сен миллионер болып кететін шығарсың, сол Құдай саған соны бұйырып тұрған шығар. Иә? Құдай саған соны бұйырып, значит сен ОБТ-дан ала алмасаң да, ертең сен миллионер болып кететін шығарсың. Миллиардер болып кететін шығарсың. Оны бір Құдай білет әрине. Оны мен шешпеймін. Мен ондай нәрсеге мен қазір айыптап жатқан жоқ. Бірақ та сонша нәрсені үйретесің ол адамдарға, сонша тікелей эфир өткізесің, сосын 50-60 баларды қараңдар, жарайды. Сендер нәтижені маған жібердіңдер. Рахмет жібергендеріңе. Мен сендерді қазір жаман деп айтпаймын, бірақ сендердің бәрің 50-60 асаңдар, сендер кінәлі емессіңдер. Бірақ та
50-60 алып жатқандардың ішінде менің ішімді күйдіргендері неблагодарный оқушылар. Ең бастысы неблагодарный оқушылар. Шығады да битіп айтты маған оқушылардың біразы. Келді неше түрлі аудиолар. Осының бәріне сіздің курсыңыз, сіздердің дәл маған жеке айтылған біреу болды, басқалар көпсі курстағы ана мұғалім кінәлі, мен грантқа түспесем өлем, одан кейін жылайым деді. Сіздердің барлықтарыңызды біреу шықты, жаңағыдай сендерді курстарыңыздың бәрінен ақшамды қайтар, анау-мынау деген сияқты әңгіме айтты. Не әңгіме ол өтірік. Неблагодарный. Қараңдаршы, осы уақытқа дейін мен келгелі тарих пәнінен 10-20-ға жуық тікелей эфир өтірді. Қасы көрсетемін. Сендер осы каналға кіріп, көпшіліктерің қарамағасыңдар да тікелей эфирді. Қасы мен көрсетемін. Осы каналдың несін қанша рет мен салдым. Инстаграмға, Телеграмға салдым, WhatsAppқа салдым. Осыны кіріп қараңдар өздерінің әлсіз тұстарыңды. Міне, нұсқа талдау Бекзат Қайратұлы, міне 74 адам көрген. Обыт алтында мотивация, түрік қанат, батыс түрік түрге шыққарлық, 57 ақ адам көрген ғой, мұны не позор, мұны 57 ақ адам көрген. Жарайды, мұны жерде ұбыт нұсқасын талды 208 адам көріпті. Тоқаевтың суретімен түскен салғаннан кейін мүмкін сондай мощный аудитория жиналған шығар. Ал анау не анау? Түрік қанат туралы сұраққа жауап бере алмайды сол оқушы. Бірақ мен сіздің сабақтарыңызды көрдім дейді да, сен түрік қанатын көрмей атып мені айыптап жатыр оқушылар. Мына нәрселер. Я? 67 ол әрине. Міне тұр міне. 10-шы сыныптың кітабы бойынша мен Орталық Азия туралы тікелей эфир тұр. Қазақ АКСР-ын түсінбеймін дейді бір оқушылар. Міне тұр ғой әскери коммунизм. Сұрақ қоймай жатып мына жаққа кірсеңдерші. Тегін ғой мынаның бәрі, тегін тұр ғой. 1836-38-де көтерсіз ұбыт сұрақтарын талдау міне. 19-шы ғасырдағы не дейді мына жерде? 19-шы ғасырдағы оқиғалардың бәрін талдап шыққанбыз мына жерде. Мәдениеті бар, пәдениеті бар, бәрі талданған мына жерде. Ал соны қарамайды мыналар. Қарамаған да дұрыстап. Неше түрлі нәрселер талданған, ал соны біреуін қарамаған ғой. Қалай одан кейін сөз сөйлемейсің? Неге кіріп қарамайсыңдар осы заттарды жауап беріңдерші? Әсіресе сабақ онлайнда ақша төлеп осы курсқа қатысып жатқан оқушылар құлақтарын артын сырға осыны қарадыңдар ма сендер? Міне мына жерде тұр нұсқа талдау, қазақ хандығы туралы бүкіл тұр, Моғолстан бәрі тұр, ұбытға жақсы дайындықтың жеті тәсілі, Қазақстан тарихынан тікелей эфир. Міне оқушылар айтасыңдар, мен жылдар түсінбеймін, картаны қалай түсіндіремін. Міне жылдар, оқиғалар, жылдар, ғасырлар, карталар, тарих. Ең бірінші сабағымды көрші, мен тарихты түсіну үшін не істеу керек деген. Саған бағыт бағдар берген тарихты қалай үйрететінімді ақпанда өткен осы сабақты. Қанша? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Одан бөлек тағы 5 бір. 16 эфир өтілген, а соны қарамаған. Ұят қой құдайым ай. Әр адам ділесе болу керек, и қой күн түн дайындал, но по-любому бұйырған балды аласын. Бұйырған балды аласын деп жата бергеннен алмап біз, аузыма түс десеңдер ол алма, пісет, бірақ ол именно сенің аузыңа түспеуі мүмкін. Мен Телеграм каналының ссылкасын үш рет салдым. Жаңағыдай үш рет салдым, бірақ соны көбісі қарамағандар дәлелдеп тұрсыңдар. Олай болмайды ғой, оқымаған ешкім. Иә, сендердің оқымағандарың үшін ешкім кінәлі емес. Біреуді кінәлауды доғарыңдар болды. Мұғаліміңді, ата-аналарыңды тем более кінәламаңдар, ата-аналарыңды деген сияқты. Мүлдем болмайды. Ұят ол біреуді кінәлауды жалғастыру. Келесі. Қарындар оқушылар, біз қазір көпшілігіңді байқаймын. Енді бірінші ұбытының нәтижесінен кейін жаңағыдай эмоцияға бой алдырған оқушылармен түсінемін. Мен де солай эмоцияға бой алдырған кезім болған. Түсінемін ондай нәрсені. Енді сені мықты ететінін түсінемін ол қиын қыстау кезең. Қазіргі көріп жатқан қиындықтар, значит, сен ол қиындықтарды көруің керек, Құдай бұйырғаннан кейін. Сосын қараңдаршы, бір күнім сәтсіз өтті деп, өмірің бәрі сәтсіздіктен тұрады дегенді ұмыту керек. Бәрі бірде сәттілік бір күні болады. Просто қазіргі жіберген нәрседен сабақ алып, сол нәрсені дұрыстасаң, онда келесі күнің сәтті күн болуына, онда саған мүмкіндік көбірек, оны білуге болады. Келесі.
байқасақ, мына жерде нақты көрсетіп тұр. Егер біз, егер сендер үнемі в шоколаде өмір сүріп, всегда комфортта өмір сүрсеңдер, онда ешқашан өспейсіңдер. Ата-аналарының ақшасына жаңағы платныйда оқи саламын дейтіндер өспейді. Сосын мындай да қараңдар. 140 балл, 120, 130 балл алам деп мақсат қойып тырысқандар, олар бір кемінде 100 балл жинайды әйтеуір. Өйткені олар ең жоғарыға тырысып жатыр да, сөйтіп олар әйтеуір бір төменге болсын түсіп қалады. Ал анау проходнойдан ассам болды деп жүргендер, олар керісінше проходнойға жетпей қалады. Сенің мақсатың қашан жоғары тұрса, сенің талабың, мақсатың, арманың, онда сен соның ең оңды жартысына жетуге сенің шансы көбірек. Ал сен өзіңе кіп кішкентай нәрсені қойып қойдың, сен соның шеңберінен шыға алмай қалып кетесің. 50-60 балдың айналасында. Сен өзіңнің алдына 120 балдық, 110 балдық мақсат қоюың керек қазір. Сосын қараңдар, бізде сәтсіздіктер де болады, құлаймыз, таламыз, бірақ соның барлығында біз қайта тұрып еңсеруіміз керек. Басқа бізде амал жоқ артқа қайтатын. Бітті. Басқа тапсырам десеңдер, бір жылдан кейін тапсырсаңдар болады. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтің ОБТ тапсыру оқиғасы көпшіліктеріне белгілі шығар деген ойдамын, иә? Сол оқиғаны естерінде болатын болса, сонымен айта кетейін. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов бірінші жылы ОБТ-ға грантқа түсе алмаған. Грантты ала алмаған білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов. Екінші жылы қайтадан дайындалып, қарындар оның класстары уже бірінші курсты бітіріп қойып, екінші курс кезінде білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов бірінші курс болған. Ал қазір кім ол? Министр. Бірінші жыл грантқа түсе алмай қалып, министр ічо дайындалды қайтадан. Егер сендер қазір құласаңдар, құлауларында мүмкін бәрібірде жеңіске жету ол мүмкін емес қой. Грант шектеулі. Онда алға қарай ұмтылыңдар. Осы біздің арамызда да екінші жылы қайтадан ОБТ тапсырайын деп жатқан оқушылар бар шығар. Мен сендерді айыптамаймын, керісінше сендер ең мықты сендерсіңдер. Ертең мүмкін сен министр болатын шығарсың, сен президент болатын шығарсың, екінші жылы қайтадан дайындалып. Міне сол себептен қайтадан дайындалып тапсыруларына еш қашан кеш емес. Ұят болады дейді, ұмытыңдар. Анадан ұят болады, надан ұят болады, ол бәрі айта береді, ұят болады, ұят болады деп. Хорошо? Қайтадан дайындалып тапсырыңдар. Алыңдар ананы. Грантты жұлып алыңдар біреудің қолынан. Келесі. Қарайық. Жаңадай ит үре берет, керуен көше берет деген нәрсе бар ғой. Соған сәйкес біз сағатқа қарамауымыз керек. Оның дәл сағат не істесе соны істейікші. Сағат тек қана алға жүреді. Сағат ешқашан артқа айналып кетпейді. Тек қана алға қарай жүре беріңдер. Сосын оқушылар, бір нәрсені айтайын сендерге. Мегаломан дейтін түсінік бар қазір. Мынандай да. Бір зат істеп қойса, оған бүкіл адам внимание бөліп, бүкіл адам оны мақтап, оған билікті беріп қою керек дейді. Внимание жетпей жүрген адамдар дейді былайша айтқанда. Ондай болмай ақ қойыңдар. Иә, мен сендер үшін айтып жатырмын, бірақ шығып кеткендеріңді мен түсінбедім көпшілігін. Жарайды, өздерің біліңдер. Ертең солар маған өкініп айтып жатса, онда маған ренжімеңдер. Мен алдыма олай келмеңдер, басқа кураторларға да бармаңдар. Мегаломанды алып тастаңдар өздеріңнен. Бәрі маған міндетті, бәрі мені құрметтеу керек дегенді. Ешкім саған ешнәрсеге міндетті емес. Қазір де мысалы мен эфирме қатысуға ешкім міндетті емес. Ақша төлеп жатқаннан кейін сен өзің қатысуың керек. Ал тегін өтіп жатқан заттың құны жоқ, байқағаным. Құны жоқ, тегін болады, құны жоқ. Курстың ақшасы бір 200 мың, 300 мың болса, онда сол курсты азыны кешке дейін сен қарайсың. Қазір байқағаным, сендер көпшіліктерің бәрі әйтеуір курсқа қатысады, тегін затқа ешкім қатыспайды. Еще курстың қазір қымбатына қатысады. Арзанына қатысқандар өзінің курсты көп қарамайды. Қымбатына қатысқандар курсты басынан соңына дейін қарайды. Жаңағыдай мысалы Қыран Талапбектің, Қуаныш Шонбайдың курсы бар ғой, 150 мың, 1 миллион деген сияқты. Оған қатысқандар оны басын соңына дейін қарайды. Қайта қайта ойбай, менің ақшам кетіп қалады деп. Ал мынау тегін сабақ пофиг көбісіне. Ой, өтіп жатыр, айтып жатыр, ертең көре саламын дейді, шілде шыға салады. Онда мен мүлдем эфир өтпей ақ қойма болар еді. Мен сендерге көмектесу мақсатында өттім бұл эфирді. Иә, әрине платный, менде жаңағыдай тегін ақшалай да оқып жатқан оқушылар қатысып жатыр сабақ онлайнда. Еще мен тегін қатысуға да мен рұқсат бердім оқушыларға. А солар ол мүмкіндікті пайдаланбайды. Жарт қой ол нәрсе енді. Енді оқушылар, мен сендер микрофондарыңды қосайын. Қазір біз ОБТ-да келіп жатқан сұрақтар бар болса, естеріңде бар болса соларды айтыңдар. Сосын сұрақтарды ОБТ-да келіп жатқан,
Kontekстте, мысалы, қараңдар, контексттік сұрақтарда ОБТ-да бір екі сұрақ бәрі логикалық түрде болады. Иә? Бірақ сол үш сұрақ кемінде ол текстің ішінде тұрады. Оны тауып алыңдар. Зур сендерде 3 балл бар. Ал енді кімде ОБТ-да уже сұрақтар келді? Кімде есінде қалды? Қазір осында жазып кетсеңдер болады. Мен микрофондарды қоса салдым. Жазып кетсеңдер болады. Егер де естеріңде бар болса, сұрақтарым қазір сендер мынандай нәрсені айтып кетейін. Слив сұрақтарына сенбеңдер деп мен уже қанша рет айттым. Слив максимум бір екі сұрақ келді. Қаңтар мен ақпанда ең алғаш кеткен кезде ескерттім. Халқым, сливқа сенбеңдер, маусымда слив болмайды дедім. Ал сосын бір оқушылар айтады, сливқа мен сеніп отырмын дейді. Сливқа сенбе. Хорошо. Оқушылар, қазір мен записті өшірейін осымен. Қалғанын записке баспай-ақ қояйық, иә? Записті сақтадым.